Өзге тақырыптарға өссақ, Францияның оңтүстігінде екі күн бойы жауған жаңбырдың соңы тасқынға ұласты. Мұндай жағдай кейінгі 40 жылда болмаған. Әсіресе Арды және Лазер аймақтарында ахуал күрделі. Мыңдаған тұрғын апатты аймақтардан қауіпсіз жерге көшірілді. Билік өңірде қауіптің қызыл деңгейін жариялады. Апатқа байланысты темір жол қатынасы тоқтап, автокөлік қозғалысы шектелді. Тасқын салдарын жою жұмыстары жалғасып жатыр. Мамандар аса қажеттілік болмаса тұрғындарды далаға шықпауға шақырды.